Әкем қайда, анашым? Жұмысында. Нәзік тіріл байқалды тынысында. Жұлқып-жұлқып жүрегін анасының бір ақиқат кетті еріп тіл ұшында. Содан кейін анасы тіл қатпады. Қанша уақыт көз жасын құрғатқалы. Кезіп кетті үй үшін кешегідей, үнсіздіктің қалыпты ырғақтары. Сенің елің, жарығым, кеннің елі. Сенің әкең сонда, деп сендіреді. Көндігеді балада, қош жанары есік жаққа бәрі бір телміреді. Күнде үйінің қарайды бөлмелерін, бөлмелері айтады келмегенін. Неткен ұзақ сапар бұл шыныменен, тым тереңде шығарау, кен дегенін. Әке, бәлкім жол іздеп адастың ба? Әлде басқа мекенге жол аштың ба? Әкем қайда, анашым, шыныңды айтшы. Әкең сенің жұмыста, жер астында. Ертең балам, ертеңдер анасы тек, ертеңге үміт артпауға шарасы жоқ. Аймалайды шашынан ағайын жұрт, айналайын кеншінің баласы деп. Сезді сонда жүрегі алғаш мұңды, күндер бірақ жыл жуын жалғастырды. Шыңнан әрі ұшуды баларманы, шыңрауға түсуге алмастырды. Жасыр алмай сыныпта сағынышын, бір аңсардың жалыны қарып ішін. Кенші болам, деп жазды дәптеріне. Әкесінің қасына бару үшін, табу үшін.